Шымкентте тағы бір үшем дүниеге келді. 25 жастағы Нигара Миркасимова екі қыз бір ұлды болды. Бұған дейін бір ұл бір қызы бар жасана осылайша 5%-тің анасы атанып отыр. Тұңғышы 5 жаста, ал екіншісі 3,5 жаста екен. Ата-енесінің қолында тұратын ол балаларымды қарауға отбасым қолышым береді дейді. Көп балалана үшем кезіндегі жүктілік алдыңғылардан салыстырғанда қиындау болғанын жасырмады. Жүктілік сәл ауырлау болды. Негізі. Но ең керек аман есен болсаң алын. 9 аптада білдім. Мен үшін ол басқаша беременность болды. Басында шок болды. Бірақ кейін үйреніп кеттік ішінде өскен сайын. Көп балалы анатанға Нигара үшем дүниеге алып келетін жүктіліктің 9-шы аптасында білген. Көп балалы атана үшемнің есімдерін Муслима, Мухлиса, Мухаммад Али қойыпты. Үшем басымызда жоқ, бұл біріншісі. Ұрықтарда егіздер бар, но үшем жоқ. Дәрігерлердің сөзінше ана мен балалардың да жағдайы өте жақсы. Жүктіліктің 35-ші апталығында өмірге келген олардың салмағы алғашында 2000-2200 грамм, бойлары 40-42 сантиметр болыпты. Бүгінде нәрестелер салмақ қосып денсаулықтары жақсарған дейді мамандар. 5 мая в наш роддом поступила женщина с стройной. 5 мамыр күні Нигара Миркасимова бізге жүктіліктің 35-36 аптасында түсті. Біз үшемді ота тілегі арқылы босандырып алдық. Негізі мұндай жағдайда ананың өзі босануы мүмкін емес. Және ең таңқаларлығы бұл эко арқылы жасалған жүктілік емес. Әрі операциядан кейін үшем жансақтау бөліміне түскен жоқ. Яғни дәрігерлер дер кезінде жұмыс жасап, алғашқы көмекті көрсете алды. Айта кетейік, жыл басынан бері Шымкентте 10,972 сәби дүниесігін ашқан. Оның 5,317-сі қыз бала болса, 5,655-сі ұл бала. Ал биылдыққа 3 үшем, 88 егіз дүниеге келіпті. Мөлдір Ибадуллаева, Ерлан Бексаитов, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.